Қостанайда Республикалық қоғамдық бақылау комиссиясының өңірлік филиалы өз жұмысын бастайды. Бұл туралы бүгін аймақта өткен баспасөз мәслихатында жаңадан жасақталып жатқан өңірлік комиссия жетекшісі мәлімдеді. Айта кету керек, Қостанай облысында 818 сайлау бөлімшесі бар. Аймақта қазіргі уақытта депутаттықтан үміткер 900-ден аса адам тіркелген. Жасақталған құрылым науқан кезінде әр сайлау бөлімшесіне кемі бір адамнан бақылаушы жіберетін болады. Олар тек дауыс беру үдерісін ғана емес, науқан барысындағы барлық іс-шаралардың заңдылығын қадағалайды. Қоғамдық бақылау комиссиясына азаматтық белсенділігі жоғары тұрғындар ерікті түрде қабылданады. Әрбір саланың мамандары соған қатысып отыр. Ең басты мақсаты әрбір қатысатын саяси партиялар, әрбір қатысатын депутаттарының өзінің сол құқықтары мен бостандықтарын жүзеге асыру, тең мүмкіндік жасау.